Лайк басқаннан неге аяйсыздар? Саусақтарыңыз 10 тонна болса да. Ай, лайк бассаңыздаршы, мынаның көрілімі бір кемде. Мына су жаңа Қазақстандарыңыз не болып жатыр? Су жаңа Қазақстандарыңыз өңкей сол Назарбаевтан қалған ескі Қазақстандағы ескі ұры-қары, қарақшы, сұмырай, суайт, алаяқ, бандит, террорист, солардан құралған жаңа Қазақстандарыңыз қалай екен? Не өзгеріс болып жатыр өзі? Күніңіз бұрынғыдан жарқырап тұр ма? Жеріңізге жаңбыр көп жауып тұр ма? Заттың бағасы түсті ма? Аяқ астынан зауыттар ашылып, жұмыспен қамтылып кеттіңіздер ма? Мынау полицейлер пара алмайтын болды ма? КНБ-лер одыраңдамайтын болды ма? Түрмеде қамалған 10 000 қазақты босатты ма қаңтар қырғынында? Не болды өзі? Су жаңа болып кеттіңіздер ма? Не болды өзі? Тоқаев қорай берейік дедіңіздер. Тоқаев орай болып, әбден күшейіп алғаннан кейін Назарбаевтың сол ескі тәсілін қолданады да, қолдан өзінің суайттарынан парламент жасайды. Сосын қайтадан сол Назарбаев құсап 90% қайтадан таққа отырады. Сол беті талтаңдап, мына екі осырақшы шал, мына билет беріп, өтірік референдумды екі шал жүр ғой, көздері түлкі құсап ойнақтап. Сорладың ғой, қазақ, сорладың. Енді өстеп сорлап өтетін болдыңыздар ғой енді. Ал не айтамын енді, не айтамын енді, басқа не айтамын? Мен тек шындықты айтамын. Ойбай, мықты болсаң, елге келмейсің ба дейді. Алдымен мені елге кіргізе ме екен, соны Тоқаевтан сұраңдаршы. Мені 7 жылға соттады ғой. Үстімде тағы бір қылмыстық іс тұр. Тағы да екі қылмыстық істің біреуін қысқартып, біреуін қысқартпай іліп қойды, кез келген уақытта қозғаймыз деп. Соны сұраңдаршы. Мына елге келмейсің ба мықты болсаң дегендер, мына Арон Атабек елдің ішінде жүріп сотталды ғой, 17 жыл түрмеде отырды, 15 жыл. Түрмеден шыққаннан кейін де өлтіріп тастады ғой соны. Бір шетелдің онлайн консультантын жасауға мүмкіндік бермей, бүкіл шпиондарымен қамап, титушкаларымен, бір телефон сөйлестірткізбей бізбенен өлтіртті ғой, міне. Ал 10 000 қазақ түрмеде жатыр, елдесіздер, соны қорғай алдыңыздар ма? Дулат Ағаділді өлтірді, елде ғой сол. Не істедіңіздер? Дулаттың ұлын өлтіріп тастады қыршыннан қиып, міне, көктетпей, көгертпей өлтірді. Не істедіңіздер? Қуандық Шамахай ағамды қытай концлагері туралы бірінші кітап жазған үшін өлтіріп тастады қастықпен. Не істедіңіздер? Қаншама қазақты қаңтар қырғында жала жауып, мүгедек қылып, үтіктеп өлтірді. Ал қалың сұмырайлар шетел асып жүр, міне. Кәрім Мәсімовті қылмыссыз деп жатыр қазір, міне. Ана Құлыбаевың бірдеңе ақша жеп қойыпты екен, қайтарып бере салады деп шешім шығарды. Қайрат Сатыбалдың Қазақ Телекомның 28,8% акциясын, триллион доллар ақшаны біресе қайтарады, біресе қайтармайтын болып қалады, біресе Дубайда ұсталады, біресе босап кетеді, біресе тайраңдаған Назарбаев Біріккен Араб Әмірлігінің азаматтығын 1 миллиард долларға сатып алды деп еді. Ол шетелдік қой, ол араб қой. Қазір енді ол талтаңдап неғып референдумда жүр, түлкі көзін ойнаңдатып? Назарбаевтың қызына біресе іс қозғайды, біресе жабады. Дариға жоқ, міне, ән айтып жүрме деп ұрғашы есек. Назарбаевтың қыздарының біреуін істі қылған жоқ, отыр соның бәрін тыңдап. Соның петрушка метрушкалар тайраңдап жүр. Әлгі Арман деген есек, ол, міне, баяғыда батыр көріп, ойбай, Арман, Арман деп кетіп едіңдер. Ал ол не болды? Ештеңкеге таңырқамай, сол тойларыңызды тойлап, әншілеріңізді тыңдап, анда санда әншіні сындаса, ойбай, өнер адамына тіл тигізбе деп, сол әнші, соны тыңдап жүре беріңіздер. Солар сіздерге жақсылық істейді енді. Мен де сол домбыра курс жоқ екен Америкада, мен де сол домбыра үйреніп, мен де әнші боламын ба деп ойлап жүрмін. Қазақтарға әнші құдай, қазақтарға әнші болса болды. Сол мен де баяғыда мектеп оқып жүргенде әннің көкесін айтқан. Маған да баяғыда бір профессор, анау кімнің, Біржан Салдың «Айқай 25-ін» айғайлап айтып тұрсам, өлгенше жабысқан, бір ай жабысқан. Сен мына не айтшы деп, анау не еді, анау ана дауысты не деп айтушы еді, анау деп айғайлайтын, айтшы деп жатып келіп жабыс, ей, кетші ары деген. Сол сіздерге жағу үшін әнші боламын ғой деймін. Мен де сол домбыраны айтып, бүйтіп қисайып, бүйтіп сол мықтап жанымды беріп үйренсем, бір жылда ақ домбырашы болып кетемін мен. Мына үйге мына лампочка салу, анау. Әжетхананың суы түспей қалса, шұқылау, анау мынау есіктің құлпысын ауыстыру деген ондай өнер. Енді бәлен жыл шұқып та үйрене алмадым, бірақ әнші болу оңай сияқты сезіледі маған. Аман болыңдар, қазақтар, ән айтып, би билеп жүре беріңіздер. Енді жаз келді ғой, той, тойға той ұласын, тамадаларға да бал болды. Тойларыңыз көбейсін енді сол. Не айтамын енді? Жақсы, сол Тоқаевқа қарай беріңіздер 30 жыл енді, 30 жыл басқарып көрсін. Немередеріңіз 30-ға келгенде бір жақсылық болып қалар енді. Қазақтарға аспаннан темір жауады десе, жұмсақ темір жауады, ештеңе етпейді. Темір жауса, жұмсақ, темірдің жұмсағы болады екен, айтты ғой, ұлттық арнада айтты ғой деп отыра береміз. Аман болайықшы, қазақтар, әйтеуір. Адамзат тарихында бір ерекше жаралмыш болып, қазақ болып жасай беріңіздер енді. Қазақты оятамыз, оятамыз деймін. Мен өзім ұйықтап кетейін дедім ғой. Ел жұрттың бәрі оянса, мен оятасаңыздаршы, мен ұйықтаймын. Түнгі сағат 2 болып қалды біз жақта. Елдің бәрі оянғанда мен оятасаңыздаршы, жарай ма?